Алматыда бүгінгі сайлауға дауыс беруге ерекше дайындықпен барғандар болды. Мәселен, ұйғыр мәдени орталығы таңдау жасауға ұлттық нақыштағы киімдерін киіп келді. Ал келесі бір учаскеде балаларға тегін аквагрим жасалды. Бұл ата-анасымен дауыс беруге барған бүлдіршіндердің көңілін аулап, жүректерінде елге деген сүйіспеншілікті оятуға септеседі, деді сайлау учаскесіндегілер. Әріптесім Жадырау Маржан жалғастырады. Бұл ұлттық киімдерін киіп сайлауға ерекше дайындықпен келген Жетісу аудандық ұйғыр мәдени орталығының өкілдері. Олар еліміз үшін маңызды сәтте ауызбіршілік танытып, дос шаран, аға бауыр балашағаларын ертіп дауыс беру учаскесіне барды. Бұлай сән салтанатпен келудегі басты мақсатымыз елдегі маңызды саяси науқан біз үшін мейрам іспеттес, дейді орталықтағылар. Осы Қазақстан ұлттары үшін, Қазақстан тұрып жатқан барлық ұлттар үшін бұл мереке деп ойлаймыз. Неге десеңіздер, біз келешегімізді ойлап, президентімізді сайлап жатырмыз. Келешегіміз қанша жақсы болса, президентіміз күшті болса, біздің келешегіміз ұрпағымыз үшін, барлығымыз үшін жақсы болады деп ойлаймыз. Сол үшін біз бұл күнді мейрам ретінде өзіміздің ұлттық киімімізді киіп келеміз. Ұлттық киіміміздің себебі ол біз үшін бір үлкен бақыт, үлкен бір мейрам. Ал Түрксіб ауданындағы нөмірі 456 сайлау учаскесінде балаларға тегін аквагрим ұйымдастырылды. Ата-аналары президент сайлауында өз таңдауларын жасағанша маман бүлдіршіндердің бетін әрлеп, көк тудың суретін салып берді. Мұндағы мақсат өскелең ұрпаққа елге, отанға деген патриоттық сезімді ояту, дейді учаскедегілер. Ал мұндай тосын сыйға балалар дән риза болды. Үш баланың анасымын. Балапандарымның болашағы үшін алаңдаймын. Өмірлері жарқын болуы үшін сайлауға дауыс беруге келдім. Олар бүгін менімен бірге жүр. Өйткені ел өміріндегі маңызды сәтті өз көздерімен көрсін, жүректерімен сезінсін дедім. Балалардың ел үшін емренетін ерен тұлға болғанын қалаймын. Ал атақты жиһангез Дмитрий Петрухин сайлауға әлемді аралап келген темір тұлпарына мініп келді. Әдетте саяхаттан қолы босай бермейтін ол елдегі саяси науқаннан шетте қалуға болмайды, дейді. Сондықтан сайлауға қатысқан отандастарын қолдайтынын айтты. Айтпақшы, жиһангез бүгінгі сайлауға да Қазақстанның туын арқалай келді. Байкер еліміздің қастерлі байрағымен әлемнің 170 елін аралап шыққан. Бүгін мен үшін мейрам десем де болады. Сайлауға келгенімде жүрегім жылып, құдды бір мереке секілді сезілді. Бұл жолы да көк байрағымызды желбіретіп, қаланы аралап келе жатырмын. Осылайша халықты құттықтап, елдің көңіл күйін көтергім келді. Сайлауға келушілердің рухын көтеру үшін қалалық қолөнер палатасының ұйымдастыруымен сайлау учаскелерінің алдында жәрмеңкелер өтті. Онда керамика, түрлі түсті тастардан жасалған бұйымдар көрмеге қойылды. Дауыс беру учаскесіне келгендер жүрегі қалаған әшекей ұлттық атрибуттарды сатып алды. Жадырау Маржан, Сағынғали Мыңайтпасов, Алматы телеарнасы.